Мектептерде қорынды емтихан мен соңғы қоңырау өткізілмесін. Мәжіліс депутаты Жұлдыз Сүлейменова осындай бастама көтеріп, үкіметке депутаттық сауал жолдады. Оның пайымдауынша осы арқылы оқушыларды вирус жұқтыру қауіпінен сақтандырамыз. Биыл 9-ші сыныпты 264 мың, ал 11-ші сыныпты 154 мың оқушы тәмамдайды. Дәстүр бойынша олар мамыр айының соңынан бастап қорытынды аттестаттау емтихандарын тапсырады. Сынақ нысан ішінде өткізілгендіктен оқушылармен бірге педагогтардың да COVID жұқтыру қаупы жоғары болады, дейді депутат. Білім және ғылым министрлігіне 9-11 сынып оқушылары үшін мемлекеттік қорытынды аттестаттау емтихандарын өткізбеу туралы шешім қабылдауды ұсынамыз. Жалпы мұндай тәжірибе қолданыста бар. Былтыр қорытынды аттестаттау емтихандары болмады. Сәйкесінше қорытынды бағалар оқу жылының 90-дық бағалары негізінде қойылды. 9-11 сыныптарда қорытынды аттестаттау өткізу пандемия және қашықтықтан оқыту жағдайына икемді етуге қатысты тиісті заңнамалық нормативтік актілерге өзгерістер енгізуді және реттеуді ұсынамыз.